Қазақстан журналистер одағының мүшесі, шебер аудармашы, балалар әдебиетінің қаламгері Серік Сатыбалдиннің 70 жасқа толуына арналған әдеби шығармашылық кеші өтті. Орталық қалалық кітапханада ұйымдастырылған шараға түрлі салада еңбек еткен өңірімізге танымал ардагерлер, мәдениет, өнер мен әдебиет сүйер қауым қатысты. Жазушы Сәбит Досанов өмірдің тірегі үндемей жүріп көп істіндіратын адамдар деген екен. Бүгінгі мерейтой иесі Серік Қинаятұлын осы тізімге жатқызуға болады. Себебі өзінің ғұмырын әдебиетке арнаған адам. Қазіргі таңда зейнет жасында болса да қоғамға өзіндік пайдасын тигізіп келеді. Ақсақалдар тағылымы қоғамдық бірлестігі төрағасының орынбасары болып қызмет атқарады. Бұл ұйымның негізгі мақсаты тарихтың тамырын тереңге тарату. Жазушылар, ақындар туралы арнайы шаралар өткізіп, міне кітапханаларда өткізіп жатырмыз. Кейде осылардың енді біз ойлаймыз, кейінгі болашақ үшін үлкен мәні бар деп ойлаймыз. Енді бұлай алып қарағанда біздің сол бірлестіктің мүшелерінің істеп жатқан жұмысы ол дәрігердің жұмысы сияқты. Дәрігер адамның тәнін емдейді. Ал біздің қоғамдық бірлестіктің әрбір мүшесі өмірден түйген, көңілге түйген тәжірибесін жастарға тағылымды жақсы әдемі тілмен, көркем мәдени тілмен жеткізіп атыр. Бұл үлкен тәрбие. Серік Сатыбалдин қазірдің өзінде қоғамдық жұмыстарға белсенді араласып келеді. Оның бүгінгі күннің өзекті тақырыптарына арналған публицистикалық мақалалары, әдеби шығармалар туралы рецензиялары, балаларға арналған әдеби туындылары республикалық газет журналдарда жиі жарық көріп тұрады. Шара барысында сөз алған қаламгер әріптестері мерейтой иесінің басқа да қырларын тілге тиек етті. Серік Қинаятұлы жақсы ұстаз, бұғысының шәкірттері қазір көптеген жерлерде өзінен үлгі алған жақсы қызметтер атқарып келе жатыр. Ал одан кейін Серік Қинаятұлының енді бір баса айтатын ерекшелігі, бұғысы өзі ұстаз бола тұра, журналисті саласында сол ұстаздық еңбегі басталар, басталмастан ұстаздық сала, әрі журналистік салада көптеген еңбек еткен осындай азамат екен. Серік Қинаятұлы орыс халқының ақындарын қазақша сөйлеткен қаламгер. Себебі ол балалар әдебиетімен қатар аударма саласына да көп көңіл бөлді. Өзінің айтуынша бүгінгі таңда поэзия шарықтап тұр. Ал проза мен аудармаға ден қойған жастардың қарасы көңіл көншітпейді. Негізі бізде поэзия жағы кішкене дамып келе жатыр. Проза жағы өкінішке қарай, әсіресе прозаның ішіндегі қазіргі заманда, тәуелсіздік алғаннан кейінгі замандағы әңгімелер, повестер, тағы басқа шығармалар кемшін жатыр. Сонымен бірге аударма саласына біздің бүкіл еліміздің көлемінде мән берілмей тұр. Аударма дегеніміз бұл ұлттарды, халықтарды бірімен бірін байланыстыратын көпір ғой. Мәдени байланыс, әдеби байланыс жасайтын көпір. Ақынның, жазушының шығармашылық кеші болғандықтан арнаусыз өтпек емес. Тілдің жанашыры мен жырдың бар асылын үйлестіре домбыраға қосқан жас ақын, аудармашы Айбек Оралхан сүбелі сөз, сүйкімді әуенмен елге жыр арнады. Бұл секең сегіз қырлы бір сырлы ғой, талантының табиғатын кім ашады? Әлеуметтің жұмысын көп атқарып, әдебиетте атағы қырасады. Жазушы, ақын, аудармашы, әрі ұстаз. Осындай игі қасиеттер кез келген адамның бойынан табыла бермей. Сан саланы қамтып, бар өнерді бір арнаға тоғыстыра білген Серік Сатыбалдин мұндай жетістікке қажырлы еңбектің арқасында жеткендігі сөзсіз. Бүгінгі ұйымдастырылып отырған әдеби кеш мерейтойдың бастамасы ғана. Алдағы уақытта Құдай қуат берсе, облыс көлемінде өткізуді көздеп отыр автор. Зұлқарнай Ермұратұлы, Анатолий Классин, Ертіс ақпарат.